Көкөніс, кейім, жалақы. Енді облыста нан бағасы 20%-ға қымбаттады. Күнделікті тұтынатын әлеуметтік маңызы бар азық-түліктің бағасының көтерілуіне себеп не? Тілшіміз Гүлзат Сейдуллақызы саралап көрген еді, сюжет көрейік. Ақпан айынан бастап Тараздағы кейбір дүкендерде ас атасы нанның бағасы 120 теңгеден сатылуда. Бұл әрине тұрғындардың қалтасына салмақ салатыны белгілі. Осы орайда тараздықтардың пікірін сұрап білген едік. Нанның қымбаттығын әрине дұрыс емес. Қазір қарақалық әрен күнін көріп отыр ғой. Мысалға бізде айлық 80 мың. 80 мыңға 4 баламен қалай нан сатып алып жейміз бе? Әлде балаша киім-кешек аламыз ба? Бізге ең керектісі сол нан ғой. Біздің нанымыз қымбаттықпаса болды ғой сол. Енді бізге үкіметке айтады деп өтінеміз, сол арзандатуыңыз жақсы көреміз халықтың. Халықтың тойғанын жақсы көреміз. Таразда барлығы 8 наубайхана бар. Осы мекемелердің қожайындары облыс әкіміне бұған дейін де нан бағасын жоғарылату бойынша арнайы ұсыныс білдірген екен. Жауаптылардың сөзінше оған басты себеп наубайханалардың экономикалық өсімін қалыптастырып, ондағы жұмысшылардың жағдайын жақсарту дейді. Экономикалық өсу барысында наубайханаларда модернизация жүргізу. Онда мыңға жуық адам жұмыс істейді, жалақы мәселесі бар. Және де өздерінің даму сатысына шығу үшін осындай шешім қабылданды. Біз тек қана қала аумағында белгілі 93 дүкенде бүгінгі күнде нанның бағасын ұстаймыз. Ескере кеткен жөн, нан бағасы Тараздағы барлық дүкендерде бірдей қымбаттаған жоқ. Мәселен, облыстағы 93 сауда орталығында ас атасына қатысты шекті баға бекітілген. Яғни осы дүкендерде нан бұрынғыдай 100 теңгеден сатылуда. Гүлзат Сейдуллақызы, Руслан Сандыбаев, Айқын Ақпарат.